Алдымен таяу шығыстағы шиеленіске тоқталсақ, Израиль соғыс жағдайын жариялады. Запастағы әскерилерді армияға шақыру туралы шешім қабылданды. Бұған сенбіде ел аумағына Хамас қарулы тобеніп шабуыл бастауы себеп. Сонымен бірге Израильге әуеден мыңдаған зымыран ұшырылды. Израиль бұған жауап ретінде Газа секторын әуеден атқылады. Құрлықта операция бастауға дайындалып жатыр. Екі тараптан жүздеген адам қаза тауып, мыңдаған адам жараланды. Тұтқынға түскендер де бар. Бұған қоса Израильге Ливан жағынан зымырандық және артиллериялық шабуыл жасады. Ал Израиль қорғаныс күштері Хезболла тобының нысандарына соққы берген. 70 жылдық шиеленіс соты қайта тұтанды. Әлем реакциясы қандай? Мұны сарапшы Нұрбек Маджаниден сұрап білейік. Нұрбек, кеш жарық. Кеш жарық, Альбина. Таяу шығыстағы ахуал ушыға түсті. Израиль әскерлері мәліметінше елге Хамастың шамамен 1000-ға жуық мүшесі енген. Толығырақ сәлден соң. Армысыздар, құрметті көрермен, сенбі басталған Израиль мен Палестина арасында қақтығыс әзірге басылатын түрі жоқ. Хамас тобының командирі Мухаммед Дейф палестиналықтарды соғысуға үндеді. Мұның алдында Хамас Газа секторынан Израильге мыңдаған зымыран жіберген. Снарядтар Тель-Авивке дейін жетіп, тұрғын үйлерге түскен. Соңғы мәліметтерге қарағанда атыс жарылыстардан израильдерде 500-ден астам адам қаза тапты. 1 800 000 адам жараланды. Бұған қоса Хамас мүшелері әскерилер мен бейбіт тұрғындарды кепілге алып, оларды Газа секторына алып кеткен. Тұтқынға түскендердің нақты саны белгісіз. Ал Израиль қарулы топтың әрекетіне жауап ретінде темір қылыштар атты операция бастап, әуеден оқ жаудырып жатыр. Одан Палестина жағында 300-ден астам адам мерт болыпты. Зардап шеккендер Израиль премьер-министрі Бенджамин Нетаньяху Газа тұрғындарын қаладан тез кетуге үндеді. Мұнда электр қуаты, отын және тауар жеткізу тоқтатылды. Израиль армиясы сектордың түкпір-түкпірінде күш қолдануға және Хамастың нысандарын күлге айналдыруға бекінген. Бұған қоса Нетаньяху Израильді ұзақ және күрделі соғыс күтіп тұрғанын айтты. Премьер-министрдің сөзінше, қарулы топ мүшелері ел аумағынан толықтай шығарылғанда бұл соғыстың бірінші кезеңі аяқталады деді. Соңғы мәліметтерге сәйкес, Израиль күштері қарулы топтың елді мекеннен шығару үшін күресіп жатыр. Саяси сарапшылар Израиль Газа секторына әскер кіргізуге дайындалып жатқанын мәлімдеп отыр. Елдің қорғаныс министрі запастағы әскерлерді армияға шақыру туралы шешімді құптады. Израиль мен Хамас арасында бұған дейін соңғы ірі соғыс 2021 жылы болып, 10 күнге созылған еді. Әлем лидерлері Израиль мен Хамас арасында қарулы қақтығысқа алаңдаушылық білдірді. Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесі шабуылды сынға алды. Еуроодақ Израильдегі жағдайды бақылап отырған мәлімдеді. Қытайда халықаралық қауымдастықты бітімге тезірек қол жеткізуге үндеді. Жағдайдың одан әрі ушығуына жол бермеу үшін соғыс қимылдарын тоқтатуға шақырды. АҚШ Хамас қарулы тобының шабуылын сынға алып, Израиль өзін өзі қорғауға қақылы деп мәлімдеді. Катар болса, оқиғаға Израильді айыптады. Түркия мен Ресей қарулы қақтығысқа қатысушы тараптарды диалогқа шақырды. Реджеп Тайып Ердоған Түркия Израильдегі таңғы оқиғалар бойынша тараптарды сабырлық танытып, шиеленістің эскалациясына алып келетін шалт қимылдардан бас тартуға шақырды деген. Түркия президенті Анкара Иерусалимдегі Аляқса мешітінде қандай да бір шабуыл жасалса, қарсылық танытуды жалғастыра беретінін де жеткізді. Ал Түркия оппозициясының позициясы қарама қайшы. ИИП партиясының лидері Мераль Ақчене Хамастың әрекетін сынағанымен Палестинаға қолдау білдірді. Иран мәжілісінің депутаттары тіпті Хамастың Израильге қарсы әскери операциясын ашық құптап отыр. Израильдегі қазіргі ахуалға байланысты Қазақстанның Тель-Авивтегі елшілігі үндеу жасады. Елшіліктің әлеуметтік желіде жариялаған мәлімдемесінде қазақстандықтар қауіпсіздік шарасын сақтау керектігі айтылған. Қауіпсіздік жағдайының күрт шиеленісіне байланысты Қазақстанның Израильдегі елшілігі барша, әсіресе елдің оңтүстігіндегі қазақстандық азаматтарды тыл қолбасшылығының нұсқаулығын сақтауға қауіпсіз жерлерде отырып, ресми билік хабарлағанға дейін сонда қалуға қатаң кеңес берді. Ал Air Astana әуе компаниясы Тель-Авивке рейстерге билеттерін сатуын уақытша тоқтатты. Air Astana Тель-Авивте жүрген әуе компания қызметкерлерімен қоса қазақстандықтардың елге аман-есен оралуын ұйымдастыру үшін қажетті шаралар жасап жатқанын хабарлады. Ал Ауғанстанның батысында қуатты жер сілкінісі жүздеген адамның қазасына себеп болды. Магнитудасы 6.3 балдық зілзала Иран мен шекараға жақын маңдағы Герат провинциясында болған. Одан кейін тағы екі қуатты дүмпу тіркелген. Табиғи апаттан 1000-нан аса адам қаза тауып, мыңдаған адам жараланған. Құрбандар саны бұдан да көп болуы мүмкін. Өйткені адамдар құлаған ғимараттардың астында қалып қойған. Іздеу құтқару жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Үйінділер жолдарды жауып, құтқарушылардың қозғалысына кедергі келтіріп тұрғаны да жағдайды ушықтыра түскен. 12 ауыл жермен жексен болған.
Дүниежүзілік банктың мәліметінше, зілзала ошағы Герат провинциясында 1 миллион 900 мың адам тұрады. Оның осы аптасы әкімшілік орталы Ауғанстанның мәдени астанасы болып саналады. Соңғы рет қуатты дүмпу былтыр жазда Ауғанстанның оңтүстік шығысында болған еді. Ол кезде табиғи апаттан 1000-нан аса адам қаза тауып, 1600 адам жарақат алып, ондаған 1000 адам үйсіз қалған. Жылдар бойы гуманитарлық дағдарыстан шыға алмай тұрған Ауғанстан үшін мына жер сілкінісі ауыр соққы болғаны айтпаса да түсінікті. Осы аптада ғылым саласы бойынша әлемдегі ең беделді марапаттардың бірі Нобель сыйлығының лауреаттары анықталып жатыр. Нобель сыйлығы жыл сайын физика, химия, медицина, әдебиет, бейбітшілік және экономика саласында жетістікке жеткен азаматтарға беріледі. Сонымен 2023 жылғы физиология немесе медицина саласындағы Нобель сыйлығын Каталин Карика және Дрю Вайсман алды. Нобель комитеті оларға COVID-19-ға қарсы вакцина жасауға көмектескен жаңалығы үшін марапаттаған. Физика бойынша марапат Пьер Агастини, Ференс Крауш және Анна Луэлли есімді ғалымдарға берілді. Олар 2001 жылы атосекундық физика саласының негізіне айналған сәтті эксперимент жасаумен белгілі болған еді. Ғылыми қауымдастық аталған ғалымдардың еңбегін атомның ішіне үңілуге мүмкіндік берген жаңалық деп бағалап отыр. Ал химия саласындағы биылғы Нобель сыйлығының лауреаттары америкалық ғалымдар Мунджи Бевенди, Луи Брус және Алексей Екимов. Ғалымдарға марапат кванттық нүктелерді ашқаны және синтездегені үшін берілгені көрсетілген. Әдебиет бойынша марапат норвег драматургі Йон Фоссеге берілді. Оның еңбегі Швед академиясы жаңашыл пьесасы мен прозасы арқылы айтылмағанды айтқаны деп бағалаған. Бейбітшілік саласындағы Нобель сыйлығы Ирандағы әйел құқықтары және жалпы адам құқықтары мен бостандықтары үшін күресіп жүрген Наргиз Мохаммедиге берілген. Бұл аптаның жаңалықтары осындай болды. Жақсылықта жүздесейік.